Бил Шардара ауданында Үсткент ауылының құрылғанына тура 80 жыл толып отыр. Мереке қарсаңында елді мекен орталығынан ардагерлер аллеясы мен құрмет тақтасы ашылды. Тарихы 11-ші ғасырдан бастау алатын ауыл Өзбекстан мен Қазақстан арасындағы ең бірінші сауда орталығы болған. Ал кешегі сұрапыл соғыс жылдары ауылдан зауыт салынып, қой сүтінен жасалған ірімшік тікелей майданға жіберілген екен. Сол бірінші әйтеуір тұзды суға сала деген, одан шығарып құрғақ тұзға көме деген, үйтіп бүйтіп біткеннен кейін жаңа машинеге артып таза палаткаға орап арысқа барады екен. Арыс пойызға артып соғыс жүріп жатқан жерге әкетеді екен ғой. Соны кейін естуіміз ғой енді. Соны солдаттарға 50 грамм ба 100 грамм ба пайықыт бөліп береді екен. Сондай зауыттан 8-і болған ғой. Үсткенттің 80 жылдық мерейтойына аудан әкімі Арман Қарсыбаев және парламент депутаты ақын Қазбек Иса, Үсткент топырағынан туылып бүкіл республиканы мойындатқан ақын Әлібек Шегебай, ел ағарлары Әбдіжаппар Оңалбаев, Рахымжан Кенбай, Тоқсанбай Бердібеков, Қыстау Үлес бастаған еңбек ардагерлер арнайы қатысты. Салтанатты жиында аудан әкімі Арман Қарсыбаев жиналған қауымды құттықтап, кең шардың дамуына үлес қосқан еңбек адамдарымен ауылдан шығып, алысқа қанат қаққан ауыл мақтаныштарын Үсткенттің 80 жылдығы мерекелік медальмен марапаттады. Сондай ақ Қазбек Иса, Әлібек Шегебай сынды ел ағалары ізгі тілектерін білдірді. Бізде үлкен опырлаш ағаларымыз болатын кісілер. Той-той, о кездегі той әр үйде қоран ішінде болады ғой. Сонда ана кісі сөйлейтін. Бұл Үсткент жеті кенттің біреуі дейді. Шымкент, Ташкент, бірдеңе кент, үкей сонда кенттерді айтып, Үсткентті жетінші қылатын. Үсткент сапқозы 44-ші жылы құралды ғой, қыстың күні. Біз енді о кезде мен ойдағырда әкем соғыстан 43-ші жылы оралды ғой, жарақат боп. Сосын жарасы жазылғасын соғыс қайтадан шақырған. О кезде мен 6 жасар баламын ғой. Бірақ енді кейіннен айтулары бойынша білемдейді олаң мені. Содан сапқоздың директорыне барса, көксу сапқоз. Біратар қой бақсаң, соғыстан қалдырам депті. Ойбай бағайын, соғыменен сол 43 жылы күн ыстық шілдеде қой бақтық көксудың қойын. Сол қойды бағып отыра бердік, бір күндері күн суық боп қыс болды. Құмның ішіне көшіріп, құмға қыстадық. Сол отсақ бір күнді кешке бір үш атты адам келді ғой үйге. Сөйтіп біздің үйге қонды. Түнде қараңғыда әкем қойдан келді қойын айдап. Сөйтсек жаңағы үш атты адамның біреуі сапқоздың директоры екен. Орыс екен, көзі тұздай, күзіне чөп деген екен. Кейіннен білеміз ғой оның бәрін. Біреуі Қаймаханов деген, главный жатақхана екен. Ал енді соларды етіп жүрген бір шал, жол көрсетіп жүрген шал, біздің ағайынымыз бір Кекілата деген молдатамыз болған соғыс екен. Сол кешке кегесін, көкеме таныстырып жатыр ғой. Мына кісі директор екен, мына кісі жатақхана екен. Енді Үсткент деген сапқозды құрап жүр қолдан. Мына жағы көксу, мына жағы байырғым екі ортадан жер берген дейді үкімет. Соны ана кісі құмына туып өскен адам көрсетіп жүр екен. Содан әкем бір жара көшеміз бе деді. Жоқ, көшпейсің. Осы отырған жеріңді отыра бересің. Бірақ көксу емес, Үсткент сапқоз. И бопты дедік. Содан Үсткент біз шырағым. Содан әйтеуір көктен болды, мал туды. Жаңағы қойын баға бердік. 46-шы жылы мінерді. 3-5 километр жерде 2-ші ферме деген ферме бар. Ойнап жүрсек балдар. Машина келді, бір екі машина ме. Ана оқушылар отыратын парта. Партаны кеп түсіріп жатыр.
мектеп аша деген. Биз жаңа егіп отырып атырбыз партаға. Мен мынаған отырам, мен мынаған отырам деп. Со бірінші класқа барды 46 жылы. Содан со бастауыш мектепте оқып. Жаңа айтаур қойшының балдарына оқу, қайбір оқу. Жаңа бір апта каникулдесе, бір ай каникул қып үйде жүре береміз. Содан осы сапқозда өштік қойын шырағым. Содан солай енді әңгіменің қысқасы 52 жылы шешеміз бір жері қайтыс болып қойдан шықтық қой. Содан әйтеуір әкем науқас болды. 16 жасымдан арбайдадым. Перменің арбасын. Сөйтіп 3-4 жыл арбайда бір аватшы болып жүріп 57 жылы Арысқа барып, шопырлық оқу оқып, содан кейін шопыр болып, осы сапқозда шопырлықтан пенсияға шықтым ғой жырағым. Кеше 93 жылы шықтым. Бір өкіметтің экология деген несіне тура келіп, 55 жасымызда шықтық пенсияға. Сүткент Ұлы Жібек жолы бойында орналасқан 7 кенттің бірі. Өз заманында сауда саттығы дамыған, өркениет пен мәдениеттің орталығы саналған. Көксу ауылы 1937 жылы құрылған екен. Кейін Сүткент ауылы құрылып, Сарапхан қанияның әкесі баққанал, мүлкімен түгел ауылдың қарауын өтеді. Ақсақал ес біліп етек жиған соң мектепті бітіріп, ауылда трактор көмекшісі болып еңбек бастап. Кейін жүргізуші болып жұмысқа тұрады. Содан зейнетке шыққанға дейін бір жерде табжылмай еңбек еткен. Ақсақалдың айтуына қарағанда қазіргі Алатау Батыр ауылындағы базар кезінде дәл осы Сүткент сапқозында болған екен. Сыр өзені арқылы Алатақиялы ағайын түйіншегін арқалап келіп, үлкен базарда саудасын жасайтын болған. Ал енді менің әкем бір жері айтып отыратын, оғысы де бала кезде шалдардан естетті. Бұл Сүткент деген сауда орталық болған екен. Мынау құмның іші байлар малға толы болады екен. Бұл сырдың жағасында жаңағы кембағалдаулар диқаншылықпен отырады екен. Содан мынау дарияның ар жағында Ташкеннен өзбектер Қоқан арба деген арбаменен өрік, мейіз, мата кешек, қант, шай әйтеуір арбамен әкеліп Сүткенттің базарына. Қайықтан өткізеді екен. Ал мынау байлар қойды кәдімгі қошқарларды сортымен айдайды екен. Құнан ішек, дөнен ішек. Соны ауышым ойдағыда өсігіндегі бартыр ғой енді. Олар малға ауыстырып кетеді екен ғой. Жаңа қант шайма дегешек, киім кешекті. Сондайды айтып отыратын. Ал енді сол 46 жылы ма, 47 жылы ма, жаңа әкемнің артына түйеге мінгесіп осы орталыққа келдік. О, анияқта. Сонда мен осы бір ұзын енді көрдім үстінен адамдар ары бері аттап өтіп атыр. Мысалы, о, анандай биік дуал пәленбай 100 жылда мүжіле, мүжіле, мүжіле жерге отырмай ма? Жаңбыр жуат, қар жуат. Сол баяғы базардың қорасы екен сол. Үстінен үлкен адам зорға аттайды, біз өрмелеп аттаймыз. Сол ұзын дуалды көрдім. Соны адамдар әңгіме қылатын, сол Сүткенттік базарының дуал қораның іргесі мынау мүжіліп қалған деп. Соны көрдім шырағым. Шежіресі тереңде жатқан осынау мекен 1944 жылы Сүткент сапқоз болып құрылып, аудандағы алдыңғы қатарлы ұжымға айналған. Соғыс басталғанда Сарапхан атай бар жоғы 5 жаста болатын. Әкесі әскерге аттанған соң анасына демеу болып қалған. Соғыстан жараланып қайтқан әкесі елге келген соң мал бағып шопан болады. Бала күнінен қозы бағып, төлі етке өткізілген қойларды көгендеп сауатын. Ауыл шетінде үлкен жер астынан қазылған 8 зауыт болған. Сол жерде жер ауып келгендер сүттен ірімшік жасайтын дейді қария. Кавказды жер аударған ғой Сталин. Бала шағасы мен мынау
zavut değil. O zavutumuz жерден қазылған жер төле. Мына тоғайдың тораңғылын бітіп жабатта үстін жантақ пантақ топырақпен көм тастайды. Соның ішіне жан қойды сауып, сүтті үйітіп айдыр бірінші жасайды ғой. Жаңағы Кавказдан келген адамдардың ішінде әйелдері ұста болады екен. Бір татар әйел біздің зауытымызда Oşum üç atar bir zavutka koy zavutarat. Ol koy degenin aynalayın keşke kozusunu acıratıp koruğa kaldırat mayda kozunu. Canağa Kapkaz'dan gelen Karışay, Kabardın, Maldaban, Çeşen nice türlü koyandı. Sonra cigit bu koyan baldarı ana koydu tünümen cayıp gelet. O gözde yer ot bulat. Со түнү мен жайылып келген койду азанда мына жактан таң сиз бересиз бермес кошоктайды кой сау үчүн. Ол кора да жок, айдала такыр жер жипти керип тастаган. Соган бала шага катын калаш мына жыңгылды сындырып жыңгылдын басында шашагы менен үркүтүп кайтарып турат. Ана жигиттер койдун желкесинен арканга баса берет кошоктап. Соо мен сүттү сауып Uşatçığı var aydağır, plak plak katar turat. Ana savgana demek hep ölçüp ölçüze beret. So litrin akşa tölüydü o, ölçügenin akrağında. Sonra ana uzağıkta koterek pırgızıp getet. Sonra pisireme, pisirmeyme bilmeyim aydağır. Birinci degen jasayt. Onu yanda keyengin estemiz koy sütçek. Sapkozda brevak maşine var o. Bir kışkantay paltara tonka degen maşine. Сол биринчине айтыр тузду сууга салат экен, одан чыгарып кургак тузга көмөт экен. Үтүп битип биткенден кийин жаңа машинеге артып таза палаткага орап арышка барат экен. Арыш поезга артып согуш жүрүп аткан жерге кетет экен кой. Сону кийин эстүүбүз кой энди. Сону солдаттарга 50 грамм ба 100 грамм ба пайкыт бөлүп берет экен. Сондай зауыттан 8'i boğun koy. 4 bölmede, her bölmede Yekev'den 8 zavut boğun. Buna Kazakistan Sapkoz birinci zavut. Odan beri kıra Yeke, buna Yekinçenin sırtında 3 süt kete bir edin her bölmede. Sonda zavutlar boğun, süt savuğun, kıyınçılıklarda yenip aytaur, adamlar berine çıdap, ne istedi dedi, o kızda isteyi bergen koy adamlar. Al endi koydu жагы 4-5 метрлик кудук казылат. Ошо кудуктан хауга менен тарып суу барат. Ону өгүз, түйе белине байлап, жагы хауганы арган менен тартып жетектеп минип бир күндөрү үйрөнүп өзү барып келет. Жагы өгүздө, түйөдө. Сондай замандарды көрдүк айналайын. Кара жер Taş yolda gidebilmeyimiz. Buna Arıs'tan çük tasıyımız. Kuruluş materyal, poizden jem tüzet, jem malga. O Koca Tokay degen sakozun bir jağında kayık var. So kayıktan ötemiz. Meşineyini kayıktan ötüzet. Hükümet argıbet, bergibetke sım gerip tastıgan. So sım menen şıkırık ben Şırr deyip cügürüp oturadı özü. Kayık. Soğadan ayda var. Kıs bulat. Kökten bulat. Batmak bulat. Kayrı bir sürgü batamız. Körük ben kazıp şıkalsak şıktık. Şıkalmasak traktör geledi ayda var. Sonda azap zamanlarda ötküzdük koçurağım ömürde. Keyin kele kele taş yolu salındı. Köprü salındı. Сүйтип дамып келатыр ғой енді жеті. 80 жылда жеткен жетістік ал енді мынау Торқалы тойға жастарға елге 80 жылдық жетістікте Торқалы тойға жастарға елге не айтасың? Не айтам жырағым айдыр ел аман болсын. Жұрт тыныш болсын. Құда қаласа бұрынғы қиыншылық заманды біз көрген заманды олар қайтып көрмесін. Жақсы болып отыр ғой қазір.
Bizim şimdi ağıl demese kaladan kemşilikimiz yok. Gaz üyde, svet, taş yol, ay üymemi, meşinesi yok, yok. Bir meşine, iki meşine, her üyde. Şahsı zamanda balılar ömür sürü vardır. Kuda kalası dami versin, örgündey versin. Bala şaka, nemere şöberelerimiz sonun kızıgın köre versin kuda kalası. Жақсы болып тұр ғой шырағым. Тастанбек Ақсақал Сүткент ауылы мен түйдей құрдас. Совхоз құрылған жылы дүниеге келген. Осы ауылда туып өсіп еңбек еткен. Көнекөз қарияның айтуынша, мал совхозы болып құрылған ауыл кейіннен жер игеріп, егіншілікпен айналысқан. Қаншама каналдар қазылып, тың жерлер игерілген. Қазір ақ алтынмен, бақша өнімдерімен мақтанады. Gün degen bunun ata koylu ata bu atam zamandan gelatkan yer bul. Bunu sınav 11. asırdan beri bunu bu yerden Sütkent. Sodan beri minki Ali Sütkent. Mana keşege kurulganımız baskotumuz Hoş Seyit bok betti. Kazakistanımız jañağı jañ Pelinçe Batır bok betti. Abul Sütkent sınav Gazırlardan beri kilitken, sonra 11. gazırdan beri kilitken atı Sütkent, Ali Sütkent, Sütkent, Bolat'ta. Bu 44. yılı kuralgan, men o sapkozban jastım men özüm. Kazır 80'den men de. Sütkent, mal sapkozban kurulgan, son maldan köp nerseler atağın şağırgan, 4-1'dey Sosyalistik eğbeğer çıktı. Neşe şofandarımız mana straitilde, mekanizasyada istegen ağalarımız Lelin ordinlerini aldı. Ataktan jaksımız Kudayga şükür. Al Sütkent burnundan sonday bop kelip kelip yendi. Keşe Kengis hükümetinin gezinde koy ol endi. Kazır sol mana bir köşenin atı sol bir geroy ağamızın atından Жан Болат Қаныбек деген ағамыз осы. Мінекей мына көше осы соғысының атында мен сол көшеде тұрамын өзім. Ал қазір елдің жағдайы Құдайға шүкір бұшама жақсы. Тамақ тоқ киім бүтін жылы үй, газ кеп тұр, тас жол бар, свет бар. Қасымызда мінекей бір 200-300 metreden кейін Сырдария өзені ағып жатыр. Міне ауыз қызылдың құмы. Сүткен жақсы жерге орналасқан осы. Ал айта берсек не дейміз? Міне мектеп бар, Құдайға шүкір. Мәдениет үйі бар. Міне бір жылда айтыр әр нәрсе құралып келе жатыр ғой. Осы күнге дейін мынау Сүткенттің мынау не абаттандыру жағдайын ішкім Елеген жоғыт, мен әкім баламыз келіп, Құдайға шүкір, мен көріп тұрды отырсыздар ғой, мен көгіріп атыр айтып өр. Менің ғимарат сүкібер дейміз бі, не дейміз бұны? Вот, менің осы құралды Құдай қаласы былтырдан бері. Оқыған, шетелде оқып көген азамат екен, Құдайға шүкір, менің бәрін елдің несін жағдайын жасап атыр. Бұған қуанып қалдық. 80 жылдықта Жеткен жетісі қандай, қалай тойладыңыз? 87, бұл сапқоз 70 жылдығында тойлаған. Енді мінекей өмір өтіп атыр, бүгінгі жаңалық ертеңгі тарих. Міне 80 жылдығында тойладық. Өзіміз жоғарғы деңгейде өтті деп бағалаймын өзім. Құдайға шүкір мінекей жаңағы еңбек еткендердің бәрін еленіп мінекей құрмет тақтасында тұр, көріп тұрсыз. Басқа да медальдар тапсырылды озаттарға, қарияларға. Одан кейін жақсы көрсеткіштердің бәрін атап өтіп атыр. Жақсы, өте көңілді, тамаша уақытта 80 жылдығымызда тойладық. Құдайға шүкір. Өзіңіз қай салада еңбек еттіңіз? Мен
Бүйірді, мен өзім мына соғыс жылдарында туылғанмын ғой енді. Бүйірді мектеп жабылып қалып, мен Байырғым совхозында 11 жылдық мектеп, бірінші выпускы 11 жылдықты, 11-ші класты мен өзім Байырғымда бітірген. Содан келіп осы жерде мен 5 жыл трактор айдадым. Содан кейін гидромелиорация техникумын бітіріп, содан бері айтыр үлкен болмаса да кішігірім гидротехник, өзім дипломды кәсібім гидротехник. Осы салада қызмет қылдым біраз. Арасында басқа да совхоздың жұмыстарында араласты. Қазір 2300 гектар суармалы жері бар. Оны енді біразы жаңағы бір жеріне су барып, бір жеріне су бармайды жататын жер, оның бәрі әйтеуір шамасы келгенше игеріліп жатыр. Құдайға шүкір. Біз мал совхоз болғаннан кейін адамдардың көбісі мал шаруашылығында істеген оған дейін. Одан кейін бірден келіп, канал тартылды. Одан кейін не осы омына жетсе жақтан біраз бірек семья келіп, солар айтып үйретіп басқа тірліктер болып, ол игерілді ғой. Алғашқы кезде канал бұзды, басқа болды, бәріне шыдап келатырмыз ғой әйтеуір. Өзіміз жаңағы әйтеуір жаңағы біліміміз арқасында біраз адамдарға үйреткен болдық. 2008 жылы пенсияға шықтым осы саладан. Одан кейін оған дейін мынау осы әкімшілікте, осы ауылдың әкімшілігінде, Сүткент ауыл әкімшілігінде 20 мамамба 10 жыл істедім. Мынау құрылған шаруа қожалықтың бәріне өзім жаңағы басшылық қылып, шешімдерін, мемлекеттік актісін бәрін әйтеуір әлім келгенше құжаттандырып бердім. Жастарға біріншіден білім алу керек. Білімді болу керек, адам сауатты болу керек, көзі ашық, көкірегі ояу болу керек. Сонда жастарымыз оқып, білім алып, келсе сол білімін осында ауылда пайдаланса, сонда жағдай бұрынғыдан да жақсы болады. Бәрі де жастардың бәрі бүгінде қаттанып, бәрі жазып-сызуға шамасы келетін адамдар ғой қазіргі. Кеше кеңес үкіметінен біраз сауатын ашып алды ғой, Құдайға шүкір. Енді ол бәрін істеу адамның қолында тұрлық қой. Өзі ұмтылып бірден келісті, көбінесе мінекей бізде қазіргі диқаншылық істеп жатыр. Мынау запытный коллектор дейміз, мынау қазір бір 20 километр қашықты канал қазылып біздің бағытымызға. Сол бітті, соның сәл-сәл жерімізді сәл оңалып келатыр. Сүткент ауылының жыл өткен сайын ажары кіріп, көркейіп келіп, жолдар салынып, жарықшамдар орнатылып жатыр. Коммуналдық мәселелерде кезең-кезеңінің шешімін тауып келіп. 80 жылдық қарсаңында ауылда құрмет тақтасы, ардагерлер аллеясының тұсауы кесіліп, ауылға кірер тұста арка ашылды. Ардагерлер аллеясындағы ескерткіш тақтасында Сүткент ауылының Ұлы Отан соғысына аттанған 52 соғыс және бір ауған соғысының ардагері мен еңбек ардагерлерінің есімі жазылған. Шағын ғана ауылдан 4 бірдей социалистік еңбек ері шыққан. Енді мынау Құда қаласа біздің бейілгі жылы біз үшін бір берекелі тарихи жыл болды. Мынау өзіміздің, мынау ауылымыздың әкімі Кембаев Қайрат бауырымыздың бастамасыменен және елдің қолдауыменен мынау бейіл осы наурыз айының басында бір арнайы бір 80 жылдық өткізейік деген ақсақалдардың ұйғарым болып, өткен жылы сол 2015 жылы, 14 жылы 70 жылдығын өткізген болатынбыз. Енді 10 жыл санап, міне бүгінгі жетістікке байланысты, қазіргі ауылымыздың дамуына байланысты үлкен жетістіктерменен ескеріп отырып, халық бір және бір өзіміздің арнайы естелік ретінде, тарихи мұра ретінде бір 80 жылдық мерейтойын жасайық деген ниетпенен 6 наурыз күні арнайы өзіміздің жолымызды бастап, мына 80 жылдық өзінің несін бастап кеттік қызметін. Міне жалпы ауыл ақсақалдары мысалы, айтап айтқанда мысалы Шалыбай Сыпайып ағамыз және мынау ел ағасы жаңағы Сапархан Шоңайып ағамыз жаңа өзі және мынау Тастан Әуелбек ағамыз
Yani yıldın ağaları, yıldın ülken azamatları, yani özümüz yıl, mektep, jalpı, akimşilik, aurhana, bala bakşa, bir jahtı ağız barışılık kılıp, ülken kizmet yasap, kasıpkerlerimiz var, mecenatlarımız var. Mene osıların arkasında biz elimizde kıvar, karajat jinap, mene osının kılsol, karajatın kormetine nesiminen, esibiminen elimizde birinciden mana сүткөн мемлекетибиздин бөлүгүнүн кызметинин аркасында мына архар салынды. Элибизге биз әүөлү мемлекетибизге көп рахмет айтабыз. Мына Касым Жомарт Токаев Кемилулунун бизди бастамасы менен ауыл жылда дамытуу максатында, жаңгыруу максатында жаңа Казакстандын жаңа өнүмдөрүн, жаңа багыттарын, жаңа жолдорун көрсөтүп, нактты далилдеп өткөн жолдоунда Наурудагы өзүнүн айтып кеткен жолдоунда көрсөтүп кеткендей, мына бүгүнкү сүткөн биздин үлкен үлкен өлкөгө айналып дамып келет. Мене осының бір айғағы, бейілгі жылы мынау Құда қаласа мынау Ермахан Сотбек бауырымыз арнай өзінің несіменен қызмет бастап, мынау спорт кешені, мынау жастар спорт кешені басталып, мынау оны Арман Қарсыбай бауырымыздың аудан әкімінің қолдауыменен, мынау бүгінгі сол спорт кешені арғарай өлігінің аяқталуы мезетінде тұр. Және осы одан бергі мынау ауылымыздың бұрынғы 1944 жылы құралып, 1924-2024 жылға дейінгі өткен ақсақалдарымыз, кәрияларымыз, көнегөз, дара, боз, атақты, ақын, жыршы, атақты белгілі азаматтарымыздың бұрынғы өткен әрбақтарын ескеріп, мына жерде арнайы аллея ашылып отыр, мына ардагерлерді құрметпенен әрбақта мәңгі есте сақтаймыз деген мақсатпен жалпы 268 азаматты іліндіріп, мына ардагерлеріміз бәрін ескеріп, мына бүгін аллея жасалды. Одан кейін мына еліміздің құрметті азаматтары, мысалы Дайрабай Үспай ағамыз, Шегебай Әлібек және одан қалсын мына еліміздің медицина саласында, білім саласында барлық осы ауылымыздың өрісіп өркендеу даму мақсатында қызмет еткен ерлі азаматтар, елдің еңбегі ескеріліп міне бұның бүгінгі жасы, бүгінгі тірі азаматтардың, бүгінгі бар көзі бар азаматтардың ескеріліп арнайы құрмет тақтасы орнатылды. Және мынау елімізде өмір сапқоздарда болмаған фонтандар, көрікті ауыл паркі дейміз, жаңағы жастар паркі, Сүткент, мен жақсы көрем Сүткент атындағы берекелі парк орнатылып, оның ішінде көптеген азаматтар, жастарымыз бүгінгі күліп ойнап, мынау спорт алаңдары, жас балабақшалардың арналған үлкен мықты жәдігерлік үлкен жаңағы қызметтер жасалып жатыр. Мен осы қызмет жасап жатқан жалпы біріншіден еліміздің президентіне және бүгінгі аудан басшысына, облыстың басшысына және бүгінгі мына Сүткенттің елінің басшысы мынау Қайрат Кенбаев бауырымызға біз алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Ел бір қатарлы бір елді өтіп 24-ші жылы 22-ші сентябрь күні біздің еліміз өте қуанышпенен арнайы сол жетістіктің арқасында мынау Сүткенттің 80 жылдық мерейтойын өткізді. Сіздерге барлық халыққа тек айтатыным, еліміз аман болсын, халқымыз тыныш болсын, бейбітшілік заман болсын. Президентіміз әр уақытта жолдамасы алып баратқан бастамаларды біз қолдаймыз. Еш уақытта жаманшылық болмасын. Еліміз әр уақытта жастарымызға бақыт, білім, дәреже, амандық тілейміз. Біздің қазір жалпы біздің спорт жағынан келетін болсақ, мынау Расул Рахманпуридің бастауыменен және Ербол Ағантаевтың бастауыменен біздің мына елімізде қазір бокс өнеріменен және спорттың ішіндегі күрес өнері өте жоғары дамып келеді бізде. Және мынау жастар арасындағы баскетбол спартакиадасына мәселесі және мынау гүлдендіру мәселесі, мынау балабақшадағы арнайы жас көрікті азаматтардың, бүлдіршіндердің арнайы өзінің несі дамуы, жаңа балабақшамыздың өркендеуі және біздің ауылымызда әжелер мектебі деген, әжелер ансамбль деген құрылды. Өнер мәдени жағынан келсек, ал енді мектептің ішкі жалпы сыртқы құрылыстары жаңадан үлкен жөндеуден өтіп жатыр. Заманауи үлгіде арнайы істелініп жатыр. Міне Құда қаласа және бізде спорт кешені дамып жатыр. Құда қаласа жақында өзінің халыққа пайдаланады деген ниеттеміз. Ал енді жалпы мынау біздің халықтың әл ауқаты, оның дамуы, ішкі дүниесі, тұрмыс тіршілігі бұрынғы қарағанда өте дұрыс, әдемі, жақсы дамып келеді Құда қаласа. Жалпы ауыл әкімін халық сайлап алған. Жас келсе іске демекші, мемлекет басшысының бастамасымен сайланған әкім халық үмітін ақтау мақсатында аянбай еңбек етіп келеді. Ауылдағы коммуналдық мәселелер толық шешілген. Жыл өткен сайын ауылды кәсіпкерлік те дамып келеді. Бүгінгі таңда Сүткент ауылында 3066 адам тату тәтті ғұмыр кешуде. Негізгі күнкөріс көзі диқаншылық пен мал шаруашылығы. Жалпы мына Сүткент ауылы құрылғанына, совхоз құрылғанына 80 жыл толып отыр. Жақында ғана сол Сүткент ауылы 80 жыл мерейтойын атап өттік.
Sütkent'te 3066 adam halk tıradı. Sütkent'e özü bir ıntımağı jarasqan, kütüm ekin, bəri yembek kor. Negizge kütüm görst tabıs közü, dekhanşılık, au şarvaşlığı, mal şarvaşlığı, mal azıq dayında, maqta, dağıl öndiremiz. Aulumuzda mədiniyet zəulüm sarayımız var, mədiniyet üye mektebimiz var, yemxanamız var, poştamız var, polisi uçarsımız var, əkimşiliğimiz var. Енді мына 80 жыл тойымыз түрі біздің маңдайымызда жазылған бір мәртебе нәсіп екен. Соны атап өттік. Оны тек дүркіретіп атап өту мен шектелмей, сол мүмкіндікті пайдаланып, мына ауылда біраз бірқатар жұмыстарды жобалар жасап, мына ауыл ажарын көркейту мақсатында, мына тұрғындардың ахуалын көтеру мақсатында біраз әрекет жасап тырыстық. Мына мемлекет тарапынан да бастапқыда бұрынғы аудан әкімі Қайрат Жолдыбайұлы, сосын жаңадан әкім болып келген Арман Қарсыбай мырзаның сол кісілердің қолдауымен, мәслихат депутаттарының қолдауымен осы бір қатар жобаларымызға қаржыландыру несі болды, жаңадан мүмкіндігі болды. Бастапқыда әкім болып келгенде менен бұрын Айдосов Олжас деген азамат осы ауылда әкім болған, сол кісінің бір қатар атқарған жұмыстарын көрдім. Көптеген жақсы жұмыстар, игі істер жасаған екен, көшелерді асфальттатып, жарықтандыру өткізген екен. Енді соны тізгіндағаннан кейін осы ауылдың ел жанды азаматтарын бір араға жинап, солармен кеңесіп, ойласып, бірқатар жобалар жасаған болғанбыз. Сол жобалар қаржыланды, сол жобалардың біразы іске асты, біразы іске асылып жатыр, істеліп жатыр. Енді атап айтар болсақ, мынау ауыл кіреберісінде, мынау классика стилінде, барокко стилінде арка орнаттық. Одан кейін балдарға ашық ойын алаңшасын жасаттық. Одан кейін мынау таска почета дейміз, осы айтқан құрмет тақтасы. Енді ауылымыз өнерпаз адамдардан кенде емес. Сосын мынау біраз игі жұмыс жасаған тұлғаларымыз көп, соларда аттары еленсін деп сол мақсатта құрмет тақтасын орнатқанбыз. 40 адамның аты өзі жазылып тұр. Онымен қоса мынау тек мемлекет тарапынан көмектің арқасында емес, осы ел жанында азаматтардың меценат демеушілердің арасында осы өзіміздің азаматтардың қолдауымен бірқатар жұмыс өзіміз атқардық. Оның біреуі мынау қазір көріп тұрғандай мынау ардагерлер паркі. Ардагерлер паркі бізден осы Сүткенттен шыққан өзіміз 4 социалистік еңбек ері аталарымыз бар. Солардың жаңағы аруақтарын сыйлап, соларға арнап мына үлкен стелла жасатқанбыз. Оның ар жағында 250 соғыс ардагері, жалпы 52 соғыс ардагері, жалпы 250 аруаққа арнап жаңағы мемориалдық тақта орнатқанбыз. Одан басқа мынау ауылымыз мынау спортшыларға айтып жатырмын ғой, жаңағы өнерпаз мынау спортшылардан кенде емес деп жатырмын ғой. Сол қазіргі таңда күрес үйірмесімен айналысатын 60 шақты жас өспірімдеріміз бар. Бокстан да сол шамада боксер балаларымыз бар. Сосын мынау халықаралық деңгейде шығып жүрген, додаларға қатысып жүрген Сапабай Даниял, Сапабай Нұрлан деген азаматтар бар. Өзіміз, өзіміздің еліміздің мақтанышы. Енді сол спорт жағынан спорт зал сәл бізде кемшілік болып тұр, бірақ ауданның қолдауымен қазір бұрынғы ескі қазандығымызды сонда жаңағыдай жаңа күрес залына жаңағыдай оңтайландыру мақсатында сондай жұмыстар жасалып жатыр. Жақын арада осы бір айдың көлемінде ол да жұмыс бітіп аяқталып қалады. Яғни күрес залымыз болады, бір жақсы жаңалығымыздың бірі. Одан кейін енді ауыл шаруашылығына келетін болсақ, жалпы ауылымызда бір 2350 гектардай суғармалы жер бар. Ауыл тұрғындары ояқта еңбегін етіп жатыр, жаңағыдай дақылдардың егістерін егіп жұмысын жасап жатыр. 15 мың гектар жерде жайылым жеріміз бар, мал шаруашылығы жақта да дамып жатыр. Соларды мынау осы алдыңғы жылдары жалпы 24 шақырымдай канал механикалық тазалаудан өткен. Ол өзі жақсы әсерін тигізіп жатыр. Қазіргі таңда 2,5 шақырымдай мынау қашықтықтар тазаланғанбыз. Әлде бұл жұмыспен бұмен шектеліп қалмаймыз, ары қарай да жұмыс жасалады. Кәсіпкерлік саласында бізде мынау
мемлекет тарапынан ауыл ел бесігі деген жақсы бағдарлама іске асты. Сол пилоттық жобаға біз де былтыр кірдік. Сол пилоттық жобада біздің ауылдан 19 тұлға жобаларын ұсынып, сол жобалардан қаржыланды тапты. Шамамен бір 122 миллион теңгедей ауылымызға келді. Сол азаматтар қазір әрқайсы сол мал басын көбейту бағытымен жұмыстарын, кәсіптерін дамытып жатыр, істеп жатыр. Жұмыстар жақсы жүріп жатыр. Мал бордақылау 18 адам, бір адам бір тұлға нені алды. Наубайхана кәсіпкерден ашты. Енді кәсіпкер саласында біразда бізде бір 7-8 дүкеніміз бар. Әрқайсы өз жұмысын істеп жатыр. Мынау сайлау деген әр адам өз өз таңдауын жасау, ол әділдіктің бір көрінісі деп ойлаймын. Енді ол сайлауға қатысып, сайлаудан өткен адам ол міндет, үлкен жауапкершілік, оны мойнына алып сол сайлаушылардың көңілінен шығуға барынша тырысу керек деп ойлаймын. Енді мен өз басыма келетін болсам, бастапқыда сайлау алды бағдарламамда әр саланы айтып атап бөліп өткем. Мысалы білім саласы болса, білім саласында қазір негізгі ориентир алатынымыз мынау білім саласында көшбасшы болып саналатын бізде мынау қазақ түрік лицейі дейді, бұрынғы қазіргі аты білім инновация лицейі дейді. Солардың форматын осы ауылға бір ендірсем деген мақсат болды. Әрине ол мақсатта да ол бағытта да біраз жұмыс атқарылды, істедім. Онлайн форматта сол жақтың мұғалімдерімен біздің осы жергілікті мұғалімнің арасында бір телемос құрып бір класс, екі класс ұйымдастырғанбыз. Әрқайсысында 12-12 баладан 5-6 сыныптың балалары. Соның нәтижесінде енді бір баламыз қазір білім инновация лицейі, ер балдар, дарынды балдар лицейіне оқуға түсті. Оқып жатыр. Енді бұл енді тоқтап қалмайды деймін, әлде де көріп жатамыз, әрекет жасап. Сосын сол мақсатта мынау балаларымызды Шымкент қаласына апарып Назарбаев зияткерлік мектебіне, білім инновация лицейіне арнайы экскурсия арнатқанбыз, мотивация ретінде де. Балдар қызықты, қызықшылығы өте үлкен болды. Енді ойлаймын енді сол форматты осы жаққа ендірсек деп көріп жатамыз. Екінші мәселе білім ауыл шаруашылығы саласында негізгі көз диқаншылық болғаннан кейін, мал шаруашылығы болғаннан кейін әйтеуір барын салып қандай да қандай мемлекет тарапынан бір программа бағдарламаны көрсетіліп жатса содан тыс қалмай соны осы ауылға әкелу мақсатында соны тырысып жатырмыз, істеп жатырмыз. Жалпы мына Сүткент ауылы өзі табиғи орналасқан жері өте көркем, өте әдемі. Мына тоғай Сырдарияның солтүстік сол жақ беттеінде. Бұның да келешегі туризмді дамыту мақсатында біраз жобалар әлі пока идея күйінде. Соларды ойластырсақ, қарасақ, дамытсақ, қаржыландыру көзін тапсақ ол да іске асады деп ойлаймын. Жалпы мына сосын мынау жергілікті халықтың мына құқықтық сосын мынау финансовый дейді ғой, қаржылай сауаттылығын ашып сол мақсат қойып жатырмыз. Аудан тарапынан, облыс тарапынан жиі жиі сондай мынау қаржылық сауаттылық сондай семинарлар өтіп жатады. Осы жақтан ауылда азаматтарды сол жаққа жолдап жіберіп жатамыз. Оқып келіп жатыр, өзіміз де оқып содан біраз нәрсе біліп келгеніміз, білгенімізді ескеніміз осы жаққа келіп айтып жатырмыз. Алға қойған мақсат? Алға қойған мақсат енді ауылымызды қалай көркейтсек те жарасады, барынша барымыз саламыз. Енді мынау Сүткентте талантты идея туындайтын идейні адамдарымыз бар, солармен ақылдаса отырып жаңа жаңа жобаларды ұсынып жаңа жобаларды істеп жасап істейміз. Сүткент ауылының 80 жылдығына арналған салтанатты жиын ұлттық ойындардың бәсекеге ұласып кешқұрым концерттік бағдарламамен жалғасып дүбірлі тойдың қызығы еселенді.